сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар ә, бүгін біз сіздермен математикалық сауаттылық бойынша ә, марафонымызды жалғастырсақ сонымен 27-ші сабақ геометриялық мағынадағы есептер дәрімен қарай жалғастырамыз ә, олай болса іске сәт сабағымызды бастасақ ә, біз ә, бұл тақырыпта құрметті оқушылар жалпы тереметриялық фигуралардың яғни ә, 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 стереометрияның фигураларына ол көп жақтар және айналу денелер жатады иә құрметті оқушылар сол көп жақтардың ішінде бізде пирамида және призма а, призмаға өткен сабақта біз біраз есептер шығарған болатынбыз бүгін енді біз пирамида және айналу денелеріне байланысты соның ішінде айналу денелерінің ішіндегі біз ә, сіздермен шығарамыз конуспен және цилиндрдің берілген ә, тапсырмалары бойынша есептерді ә, шығарып қарастырсақ олай болса сізке сәт сабағымызды бастасақ бірінші бізге берілген есеп дұрыс ә, ә, төртбұрышты пирамиданың биіктігі алты ал апофемасы алты бүтін оннан беске тең дейді осы ә, ә, пирамиданың табанының периметрін табыңыз деген есеп берілген екен ә, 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 бұл есепті шығару үшін құрметті оқтар біз ә, ә, бірінші есептің шартындағы дұрыс төртбұрышты пирамиданың биіктігі деген яғни дұрыс төртбұрышты пирамида қандай болады соған назар аударсақ дұрыс төртбұрышты пирамида дегеніміз ол табаны квадрат болатын пирамиданы айтамыз яғни табан қабырғасы яғни дұрыс төртбұрыш ал табан қабырғасы дұрыс төртбұрыш дегеніміз ол дұрыс төртбұрыш ол квадрат болып табылады иә құрметті оқушылар барлық қабырғалары өзара тең және бұрыштары өзара тең төртбұрыш бізде дұрыс төртбұрыш болып табылады яғни сізбасын сызасыздар табаны квадрат болатын яғни пирамида табан қабырғасы енді оның жалпы және оның дұрыс төртбұрыш пирамидада құрметті оқушылар және оның бүйір қырлары да өзара тең болады жақсы ма яғни мысалы бізде табан қабырғасы а б с д тік төртбұрыш болаты болса яғни квадрат болатын болса және төбесі с төбесі болатын болса яғни S, A, S, B, S, S, с д қырлары өзара тең түсінікті ғой оқушылар иә яғни жазасыздар а б сд квадрат биіктігі ға тең демек оның биіктігі құрметті оқушылар осы квадраттың қақ ортасына центріне келіп түседі биіктігі яғни 6-ға тең оны біз 10 нүктесімен белгілейік яғни с о ның ұзындығы бізде ол биіктік болып табылады осы пирамиданың ол тең ға яғни барлық уақытта дұрыс төртбұрышты пирамидада яғни жалпы дұрыс пирамидада оның төбесінен түсірілген табан жасықтан түсірілген биіктік сол көпбұрыштың қақ центріне келіп түседі түсінікті ғой оқушылар иә яғни центр деп отырғанымыз мына аб квадратының диагональдарының қиылысу нүктесі жақсы ма енді апофемасы алты бүтін оннан беске тең біз апофема дегеніміз не деген сұраққа жауап берейік бізде бйр қырлары яғни бүйір жақтары бұл пирамиданың бүйір жақтары с д с бүйір жағы с б с бүйір жағы с б а және с а д деген төрт бүйір жағы бар яғни бүйір жақтары өзара тең бүйірлі үшбұрыштар барлығы оқушылар түсінікті ма енді бізде қарайтын болсаңыздар с д с тең бүйірлі үшбұрыштар яғни өзара тең болады барлық өйткені барлық бүйір қырлары тең табандары тең болса барлығы онда өзара тең тең бүйірлі үшбұрыштар түсінікті ғой иә онда бізде оның барлық бүйір қырларының апофемалары да тең болады яғни yani, ә, бүйір жақтарының апофемасы дегеніміз құрметті оқушылар ол бізде осы пирамиданың төбесінен яғни yani с төбесінен бүйір жағының бүйір жағының табанына түсірілген биіктік ол сол пирамиданың апофемасы деп аталады яғни yani, бізде бүйір жағының табаны дсы ғой құрметті оқушылар яғни с д с тең бүйірлі үшбұрышындағы табан ол д с табаны яғни д с табанына түсірілген биіктік с төбесінен бізде ол а афемасы болып табылады яғни ол қақ ортасына келіп түседі өйткені бұл тең бүйірлі үшбұрыш құрметті оқушылар иә с д с тең бүйірлі үшбұрыш болғандықтан яғни қараңыздар былай бүйірлі үшбұрышта оның биіктігі мысалы мынау а б с болатын болса оның биіктігі қақ Ortасын, қосатын, Құнтұға, өзі, табағын, ортасын қосатын кесінді түсінікті ғой иә б с табаның қақ ортасын яғни а б мен а с егер тең болатын болса яғни мынау қандай да бір е нүктесі болсын яғни а е бізде мына жерде с е болып тұр ә, жалпы ае кесіндісі б с кесіндісін өзара тең екі кесіндіге бөледі яғни б е тең ес ға түсінікті ғой яғни мына жерде д е тең ес ға деген секілді түсіндіре алдым ғой құрметті оқушылар және ол бізде биіктік апофема ол бізде неге тең болады құрметті оқушылар биіктік болғандықтан тік болып түседі түсінікті ғой табаны енді осы жерде біз SE, яғни перпендикуляр дс екендегі екендігі болды енді осы апофемасының ұзындығы бізде алты жарымға тең деді яғни тең апофеманы біз л деген әріппен белгілейміз құрметті оқушылар ол тең алты бүтін оннан беске ахема туралы түсінік қалыптасты биіктік туралы түсінік қалыптасты иә құрметті оқушылар әрбір нәрсені жазып отырыңыздар енді осы жерден біз осы квадраттың қабырғасын табу үшін құрметті оқушылар онда біз о -E нің ұзындығын тауып алсақ жеткілікті иә қараңыздар бізде с о е деген тікбұрышты үшбұрыш пайда болды иә сызбаға қарайтын болсаңыздар с о е деген тікбұрышты үшбұрыш пайда болды бұл тікбұрышты үшбұрыштың с қабырғасы алты бүтін оннан беске тең S SO о ол алтыға тең болды иә және бізге о е ні тапсақ жеткілікті ол о е ұзындығы бұл ад ның ұзындығының жартысына тең иә оқушылар өйткені қақ ортасында қараңыздар иә өзара о адыға ға параллель өзара кесінділер және қақ ортасында болғандықтан аддан яғни ад ның ұзындығы екі о ге тең түсінікті ғой қазір бірінші о ұзындығын тауып алайық содан біз жалпы квадраттың қабырғасын тауып алатын боламыз енді ә, жалпы тікбұрышты үшбұрыштың ә, гипотенузасы с белгілі бір катеті белгілі онда тағы екінші катетін табу формуласы бізде яғни о е -E нің ұзындығы о е -E тең болады бізде формула иә катеттердің квадраттарын қосындысы гипотенузаның квадратына тең демек гипотенузаның квадратынан біз екінші катеттің квадратын алып тастайтын болсақ құрметті оқушылар бізде ә, бірінші катетінің квадраты шығады Демек, О2 -E квадрат тен 6,5-тің квадраты азайтылған 6-ның квадраты. Бізде 6,5-тің квадраты 4225 ке тен 6-ның квадраты 36-ға тен. Айырмасы 6, -тен. Айырмаса, 6 Енді О2-нің -E квадраты 6 бүтін жүзден 25 болса, онында О2 -E түбірәсі ке тен ең Демек, 625 бүтін тің түбірден бізде 2 бүтін Демек, О2-нің -E ұзындығы 2 бүтін демек адының ның ұзындығы құрметті оқушылар екі көбейтілген екі бүтін оннан бес ол тең беске яғни бұл табанындағы ә, тіктөртбұрыш яғни бізде квадрат болғандықтан квадраттың қабырғасы беске тең а деп қоясылай. салайын түсінікті а қабырғасының ұзындығы беске тең табанында енді бізге ә, табанның периметрін табыңыздар деген екен онда табаны бізде квадрат екен белгілі периметрі ол тең төрт көбейтілген а ғой иә яғни yani, барлық қабырғалары өзара тең квадрат а, бұл жерде төрт көбейтілген беске тең ол тең жиырмаға түсіндіріп алдым ғой құрметті оқушылар иә онда бізде жиырма деген жауапты а нұсқасын дұрыс деп белгілейсіздер олай болса келесі есеп келесі есеп дұрыс төртбұрышты пирамиданың көлемі қырық сегіз дейді бізде тағы да дұрыс төртбұрышты пирамида берілген екен құрметті оқушылар сызамыз дұрыс төртбұрышты пирамида десе онда табаны квадрат табаны квадрат болатын пирамида иә оқушылар енді осы жерде ә, көлемі 48 сегізге тең бізде пирамиданың көлемін формуласын жазып алыңыздар ол үштен бір көбейтілген табанының ауданы көбейтілген биіктік яғни yani, табанының ауданын биіктікке көбейтіп оны үшке бөлетін болсаңыздар яғни yani, табанның биіктігіменен биіктігі менен табанының ауданының көбейтіндісінің үштен бір бөлігі бізде пирамиданың жалпы несін береді екен құрметті оқушылар көлемін береді екен енді биіктік ол мысалы мына жерде а б с д квадрат екен белгілі мына с мыны с о дейік әдеттегідей биіктігі иә оқушылар көлемі осыған тең дейді ал биіктігі төртке тең енді с о бізде белгілі ол аш биіктігі төрт тең екен пирамиданың бүйір бетінің ауданын табыңыздар деген енді олай болса бүйір бетінің ауданының формуласы с бүйір бет деп қоямыз белгісіз бүйір бетінің ауданын формуласын жазып да с бүйір беттің ауданын формуласы пирамиданың яғни табан периметрін апофемаға көбейтіп оны екіге бөлетін болсақ бүйір бетінің ауданының формуласы келіп шығады осы формуланы жазып алыңыздар енді А, бұл есепті шығару үшін біз бірінші мына көлем берілген биіктік берілген иә <систан> көлемі 48 сегізге тең екен қырық сегіз тең жазамыз үштен бір көбейтілген табанның ауданы с табан көбейтілген аш төртке тең енді әрі қарай табанның ауданын табу үшін біз не істейміз яғни yani үштен бір с табан тең болады 48 сегіз бөлу төрт қырық сегізді төртке бөлсеңіздер он екі иә онда табанның ауданы тең он екіні үшке көбейткенге тең болады он екі үш бізде 36-ға. яғни отыз 36 алтының үштен бір бөлігі он екіге тең онда бізде ол а 36, бізде квадрат тең отыз алты өйткені табаны бізде тең қабырғалы төртбұрыш яғни барлық қабырғалары тең квадрат түсінікті ғой яғни бұл жерде барлық қабырғалар тең болғандықтан онда а ның квадраты тең отыз квадрат ол тең болады а тең алтыға демек бізде бұл қабырғасы алтыға тең а да алтыға тең демек біз O нүктесінен осы жалпы S нүктесінен апофемасын тауып алайық ортаға түседі ол құрметті оқушылар оны E деп белгілейік әдеттегідей с е апофемасын табу үшін енді о е -E нің ұзындығы қанша болады құрметті оқушылар о е -E нің ұзындығы қарап тұрғандарыңыздай ол a ның жартысына тең яғни осы жерден таба аламыз о е -E, тең а бөлінген екі иә яғни ол A-ды 6-ға тең яғни 6 2 ол тең болады 3-ке енді сонда сіздер қарайтын болсаңызда, құрметті оқушылар SO бейттік 4 кетен, тең 3 кетен, тең онда гипотюнуза ә, SN тапсақ жеткілікті иә ол бізде апофема, L деп қойасылық, салайық түсінікті ғой яғни ол жерде l квадрат тең төрттің квадраты қосылған үштің квадраты төрт квадрат пифагор теоремасы бойынша онда l квадрат тең 25, онда l тең беске яғни ә, бұл ә, апофемасы бұл пирамиданың яғни беске тең болып тұр пирамиданың бүйір бетінің ауданы формуласы бізде арғырай қарай формула бойынша жұмыс жасаймыз яғни с 1 бет тең болады пирамиданың ә, табан периметрі табан қабырғасы алтыға тең болса периметр алтыны төртке көбейткенге тең иә алты көбейту төрт өйткені төрт қабырғасы бар квадраттың и көбейтілген л ол беске тең и бөлінген екі алты менен екіні қысқарта салайық мынау бір мынау үш яғни үш төрт бестің көбейтіндісі ол алпысқа тең болады яғни yani, бұл пирамиданың бүйір бетінің ауданы с нұсқасы дұрыс жауап болады алпысқа тең түсінікті ғой оқушылар иә олай болса келесі есеп бұрышты пирамиданың бүйір қабырғалары өзара перпендикуляр оқушылар осындай есептер өте көп келеді яғни үшбұрышты пирамиданың бүйір қабырғалары өзара перпендикуляр дейді тағы да мысалы бүйір жазбалары өзірі перпендикуляр деген есептер яғни бұл жақта бүйір қырлары өзара перпендикуляр пирамида берілген яғни мысалы бізде әрбір қыры үшке тең дейді үшбұрышты пирамида деп жатыр яғни құрметті досылар мынандай нәрсе қазір үшбұрышты пирамида яғни табан қабырғасы үшбұрыш болатын пирамида енді ол жерде қандай үшбұрыш екендігі айтылмаған бізге тек қана айтылған ә... жалпы бүйір қырлары бізде қарайтын болсаңыздар бұл жерде мынау а б с үшбұрышы болатын болса құрметті оқушылар бұл жердегі с а ә, және с эс, с с өзара перпендикуляр яғни барлығы өзара 90 градус жасалып тұр деген сөз мынау 90 градус мына екеуінің арасы 90 градус және яғни с а с б с б олардың барлығы 90 градусқа тең өзара түсінікті ма енді осы мысалы пирамиданы біз төңкеретін болсақ құрметті оқушылар мысалы былайынан а б а с деген ол бізде табан қабырғасы болатын болса құрметті оқушылар б с төбесі болсын мысалы төңкеруге болады ғой пирамиданы ол кезде бізде мынандай бір ә, пирамида шығады қараңыздар яғни yani, S әне мынау б төбесі болсын мына жерде қандай да бір табаны осындай яғни болатын пирамида болсын қараңыздар осындай пирамида пайда болды. яғни б төбесі құрметті оқушылар мына жерде жалпы биіктік болып тұр яғни б с мынау бізде с бола қойсын мынау а с бола қойсын иә құрметті оқушылар Яғни бұл жерде қарайтын болсаңыздар с яғни б с а тікбұрыш қараңыздар иә б с да яғни қандай болып тұр б с с да тікбұрыш біз қарайтын болсаңыздар барлық тікбұрыш тікбұрыш яғни бізде б с яғни неге тең болды құрметті оқушылар яғни yani, қабырғалары өзара үшке тең деген бұл бұйыр құрлы б с үшке тең боласыз. аласыз және а с пенен жалпы а с және қайсысы құрметті оқушылар ә, жалпы сс с те үшке тең болып тұр яғни yani, бұл жерде қарайтын болсаңыздар ас және сс с оларда үшке yani, тең яғни тең бүйірлі ә, жалпы былайша айтқанда тең бүйірлі тікбұрышты үшбұрыштар үш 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 яғни yani, жаңа ғана мен айта кеткендей пирамиданың ә, көлемінің формуласы ә, ә, с табан көбейтілген яғни yani, үштен бір с табан көбейтілген аш оқушылар иә енді төңкерген кезде осындай бір пирамида шықты онда биіктік бізде үшке тең болды б с құрметті оқушылар Ашқа қа тең болды түсінікті ма төңкерген кезде осындай пирамида шықты және ә, табанның ауданы бізде табанның ауданын табатын болсақ с табан бізде а с а с үшбұрышының ауданын табатын болсақ бұл жерде тікбұрышты үшбұрыш ал тікбұрышты үшбұрыштың ауданы катеттер өзара яғни yani қарайтын болсаңыздар үш үш яғни тікбұрыш жасап тұрған яғни а с тікбұрыш болғандықтан бұл тікбұрышты үш ал оның ауданын табу формуласы катеттердің көбейтіндісінің жартысына тең үшті үшке көбейтіп екіге бөлетін болсаңыз ол тоғыз төрт жарым төрт бүтін оннан бес былайша айтқанда иә оқушылар енді табанның ауданы төрт бүтін тең болды енді көлемін табу үшін үштен бір көбейтілген табанның ауданы төрт жарым және h биіктік үшке тең болды иә b тең аш ол тең үшке дедік мына жерде ол тең үш үш пен үш қысқарады да сонда төрт бүтін бес яғни құрметті оқушылар мен сіздерге айтқым келгені барлық уақытта естеріңізде бұл былай төңкеріп алып отырып уақытты кетірмейсіздер егер есептің берілгенде барлық уақытта үшбұрыштың бүйір қырлары өзара перпендикуляр немесе бі, ә, бүйір жақтарының жазбасы өзара перпендикуляр деп келетін есептерде яғни yani, төбелер яғни yani елестететін болсақ мына жерде асс жазбасы жалпы ссб және асб деген жазықтықтар өзара перпендикуляр десе яғни қырларының иә перпендикуляр десе онда біз екі жақты бұрыштар өзара барлығы яғни ол жерде біз жалпы не деп белгілейді екенбіз сол бүйір қырларының көбейтіндісін құрметті оқушылар үштен бірге яғни бөле салсақ болады екен яғни алтыға бөле салсақ болады екен бұл жағдайда барлық уақытта. яғни оның көлемін жазып алыңыздар егер міне пирамиданың бүйір қабырғалары өзара перпендикуляр болса онда біз ол а б с үш бүйір қырын көбейтіп оны алтыға бөлетінбіз осындай формула бар түсінікті ғой иә мысалы сонда мынаның көлемі бізде тең барлық қырлары үшке тең деген үш көбейту үш көбейту үш бөлінген алты түсінікті ғой Яғни 27-ні 6-ға бөлесі бас, бұл 4,5 кеткен жаңақ. Түсіндір yeah? алдың бау құрметті оқытылар. Бұл қайдан келіп шыққан түсіндім, және түсіндірдім, және бұл формуласын түсіндірдім. Онда бұл ең ұсқасын бегілесе дұрыс нұсқа әретінде. Келес есеп келерек, дұрыс 4 бұршты пирамиданың табанының ауданы 36, ал оның бүйірбетінің ауданы 60 пирамиданың өлемін табыңыз дұрыс төртбұрышты пирамида берілген демек бізде табаны қабырғасы квадрат болатын пирамида яғни табанының ауданы тағы да сызбада келтірейік табаны квадрат болатын пирамидаы сызбасын сызып алсаңыздар есеп өзі өзімен өзі оңай шыға береді балалар қиын болмайды жақсы қабырғасы аға тең онда а квадрат тең ауданы 36 дептір. деп тұр а квадрат тең демек а тең алты табан қабырғасы алтыға тең құрметті оқушылар иә енді ал оның бүйір бетінің ауданы ә, алпысқа теңейді пирамиданың бүйір бетінің ауданын жаңа ғана жаздым п көбейтілген л бөлінген екі табан периметрін яғни апафемасын көбейтіп екіге бөлеміз енді апафемасын тауып ала саламыз яғни апафемасы қақ ортасына келеді иә бағанағыдай айта кеткендей апофемасы ә белгісіз табанның периметрі бізде белгілі иә құрметті оқушылар мынау келеді табан периметрі бізде тең болады алтыны көбейтесіздер төртке алты көбейту төрт көбейтілген л бөлінген екі ол бүйір бетінің ауданы тең алпыс демек лды таба салсақ жеткілікті осы жерде ә мысалы мына жерде екі қысқарады мынау бір мынау екі болады яғни он екі л тең алпысқа яғни лды табатын болсақ алпыс бөлінген екі тең осылар беске тең яғни yani, апофемасы беске тең болды мына жерге жазып қояйық л тең бес апофемасы енді пирамиданың көлемін табу формуласы жаңа ғана бізге уже үштен бір көбейтілген с табан көбейтілген h биіктік табуға тура келеді иә енді қарайтын болсаңыздар мынау қақ ортасына келсе демек мынау бізде қандай да бір жаңағы е болсын мынау с болсын иә с е ол беске тең болды о с оны табу керек ал ое -E, бізде құрметті оқушылар неге тең болды о е -E нің ұзындығы үшке тең иә жартысына тең ғой табан қабырғасының енді үшке тең болса демек ары қарай с SO бізде биіктік со SO тең ол ашқа бізде ол ә, пифагор теоремасы бойынша бестің квадратынан үштің квадратын азайтсаңыздар он алты ол төртке тең иә оқушылар биіктік төртке тең демек енді формула бойынша үштен бір көбейтілген табанның ауданы бізде жаңағы 36 алты шықты көбейтілген төрт отыз алты менен үшті қысқартамыз бір он екі он екіні төртке көбейтсеңіздер қырық демек бұл пирамиданың көлемі қырық сегізге тең е нұсқасы дұрыс жауап болып табылады түсінікті ғой оқушылар иә келесі есеп ә, келесі есеп дұрыс үшбұрышты пирамиданың биіктігі екі түбір асты тең ал бүйір жағы табан жазықтығымен алпыс градус бұрыш жасайды пирамиданың көлемін табыңыздар енді бұл есепті шығару үшін біз дұрыс үшбұрышты пирамиданы ә, салайық дұрыс үшбұрышты пирамида десе құрметті оқушылар бұл жерде табаны тең қабырғалы үшбұрышты саласыздар түсінікті ғой ә, дұрыс үшбұрышты пирамида табаны тең қабырғалы үшбұрыш әне оның сызбасы былай яғни табаны тең қабырғалы үшбұрыш болатын пирамида саласыздар және барлық қырлары тең өзара табанының қабырғалары яғни аға тең болсын биіктігі екі түбірасты үш бұл жерде жаңа ғана айттым дұрыс ә, пирамидада барлық уақытта биіктік осы ә, табанындағы көпбұрыштың центріне келіп түседі дедік ке? иә мысалы мынау нүктесі болсын мынау с болсын жаңағы а бола қойсын яғни с а яғни ә, с а басы, ә, дұрыс үшбұрышты пирамидасы берілген енді осы жерде қарайтын болсаңыздар құрметті оқушылар с о ның ұзындығы екі түбір асты үшке тең деген s о тең екі түбір асты үш деп жазамыз биіктіг ол тең биіктікке ал бүйір жағы табан жазықтығымен яғни алпыс градус жасайды бүйір жағы яғни ол ә, с а с деген бүйір жағы бізде тең бүйірлі үшбұрыш үш иә құрметті оқушылар оның апофемасын тауып аламыз яғни апофемамен табан жастығының арасындағы бұрышты да таба саласыздар яғни yani, ол бізде мынаны қандай да бір с е деп қояйық яғни е менен о ны қосатын болсақ яғни с е о яғни е нің с е о бұрышын айтып жатыр алпыс градус деп яғни бізде қарап тұрсаңыздар мынандай бір яғни фигура пайда болды тікбұрышты үшбұрыш мынау о мынау с мынау е түсінікті ғой мынау алпыс градусқа тең деп жатыр Енді SO бізде белгілі екі түбірасты үшке, ал мұна 60 градусына 90 градус болса, онында мұна 30 градус қатен болады құрмыз оқылар. Онында 30 градус қаршатқан қатет, гипотенузан жарсына тен. Деген ә, теорема бар. Яны EO x қатен болса, онында SE 2x қатен болады. Сүнт тұғыр. Онында әрмен қарай кеттік. Осы x тау болайық. Яны OE-нің ұсындығын табу үшін. Біз не сейміз? бұл жағдайда құрметті оқушылар яғни ә, былай істесек жеткілікті яғни пифагор теоремасы бойынша екі икстің квадратын азайтасыздар икстің квадратына тең екі түбір асты үштің квадратына тең болады иә оқушылар сонда екі икстің квадраты төрт икс квадрат минус иx квадраты ол тең екі түбір асты үштің квадраты яғни төрт көбейтілген үшке тең екінің квадраты төртке тең түбір асты үштің квадраты үшке тең ол он екі Яны 3x квадрат тен 12-ге, x квадрат тен 4-ке, x тен 2-ге. Солай ба, демек, -е нің ұзындығы R, яны 2-ке тен. Бұл жерде тен қабырғалы үш бұршыққа үштей сызылған шенбердің радиусы деп айтсақ, бұл атқырмен тұқтылар мәне жерде ойы, тен қабырғалы үш бұршыққа үштей сызылған шенбердің радиусы. Оның формуласы құрметті оқшылар, жазып алыңыздар тең қабырғалы үшбұрышқа егер қараңыздар е о десе ол тең қабырғалы үшбұрықа іштей сылылған шеңбердің радиусы ал егер о б дейтін болса сырттай сылылған шеңбердің радиусы түсінікті ма яғни төбесіменен сол центрін қосатын ә, кесінді бізде ә, яғни оған сырттай сылған шеңбердің радиусы яғни о яғни оны үлкен рмен белгілей берейік иә сырттай сылылған шеңбердің радиусы деп қойыңыздар ал о ол жерде құрметті оқушылар қосатын кесінді кіші р бұл іштей сызылған неліктен себебі жанасып тұр иә және тоқсан градус түсінікті ғой о е асға яғни тоқсан градус жасап тұр жанасып тұр және де және қақ ортасын қосып тұр бұл және тең қабырғалы үшбұрыш болғандықтан енді оның формуласы бізде а ә, бөлінген яғни ә, бұның формуласын табу үшін біз ә, мынандай нәрсе бар құрметті оқушылар біз сырттай сылылған шеңбердің радиусын табу формуласы ол а бөлінген түбір асты үшке тең а бөлінген түбір асты үш түсінікті ғой енді ал бізде осының ұзындығы құрметті оқушылар яғни тең қабырғалы үшбұрыш б е ұзындығы б е нің ұзындығы жалпы мынау бізде б о ның ұзындығы о е нің ұзындығынан екі есе үлкен естеріңізде болсын барлық уақытта яғни мынау р бізде мына рдің жартысына тең үлкен рдің яғни ол тең а бөлінген түбір асты үшк яғни екі, екі түбір асты үш а бөлінген екі түбір асты үшке тең яғни осы формуланы жазып алыңыздар мынау керек болады міндетті түрде яғни тең қабырғалы үшбұрышқа іштей сылылған шеңбердің радиусының формуласы а бөлінген екі түбір асты үш ал сырттай сылылған шеңбердің радиусы а бөлінген түбір асты үш осы формуланы жазып алыңыздар түртіп бір жеріңізге иә онда ары қарай кеттік бізде р ол x ке тең болды ол x тең болса екіге иә яғни 2 тең а бөлінген екі түбірасты үш мұндағы а деп отырғанымыз тең қабырғалы үшбұрыштың үйесі құрметті оқушылар қабырғасы яғни а тең бұл жерде екіні екі түбір асты үшке көбейтесіздер төрт түбір асты үш болады иә енді қабырға белгілі болды тең қабырғалы үшбұрыштың қабырғасының ұзындығы төрт түбір асты үш үшке тең болды енді осы тең қабырғалы үшбұрыштың ауданын табу керек бізге иә жалпы көлем табу үшін және көлем табу үшін мына жерге мен көрсетейін бағанағы формула с үштен бір көбейтілген с табан көбейтілген аш иә yeah? енді аш белгілі екі түбір асті үшке тең табанының ауданын тапсақ жеткілікті ал табанның ауданы бізде тең қабырғалы үшбұрыш ал тең қабырғалы үшбұрыштың мына ә, жерге көлем деп қоямын кешіріңіздер иә табанның ауданы с табан тең қабырғалы үшбұрыштың аудан табу табаны, формуласы өткен сабақта өттік түбір асті үш бөлінген төрт а квадрат формуласымен анықталады яғни ол жерге жазасыздар ау... жер түбір асты үш бөлінген төрт а ның ұзындығы төрт түбір тең болды төрт түбір асты үштің квадраты ол тең түбірасты үш бөлінген төрт көбейтілген он алты көбейтілген үш ол қырық сегізге тең иә қырық сегіз бенен төрт қысқарады бір мынау он екі яғни табанның ауданы он екі түбір асты үшке тең болды табанның ауданы он түбір асты үш мына жерге жазамыз сонда үштен бір көбейтілген он түбір асты үш көбейтілген h биіктік қаншаға тең болды екі ә, түбір асті үшке тең иә құрметті оқушылар енді ә, осы жерден қараймыз мына түбір аст үшке түбір асті үшті көбейтсек бізде үш болады яғни үш үшпен қысқарады он екі мен екінің көбейтіндісі жиырма төрт демек бұл пирамиданың көлемі жиырма төртке тең екен құрметті оқушылар түсінікті болды ғой иә келесі есеп келесі есеп цилиндрдің жазбасы берілген екен цилиндр жазбасы қабырғасы екі түбірасты үш дәрежелі пи ге тең квадрат құрметті оқушылар цилиндр дегеніміз не бірінші соны назар аударайық цилиндр ол мынандай бір фигура иә неге ұқсас бір бөшкеге ұқсас иә андай бір қандай да бір бөшкеге ұқсас фигура яғни табандары өзара параллель және табандарының ауданы өзара тең болатын яғни дөңгелек болатын және олардың табандарын қандай да бір нүктелермен қоссақ яғни бүйір ә, яғни жазықтығының жазбасы бізде барлық уақытта бүйір жазықтығының жазбасы тік төртбұрыш болып табылады құрметті оқушылар түсінікті ма цилиндрде яғни мынау қандай да бір о центрі мынау о бір центрі бола қойсын осы жерде о о бір бізде цилиндрдің биіктігі болып табылады яғни о о бір тең аш қа түсінікті ғой иә енді осы жерден құрметті оқушылар біз сіздерге айтатын нәрсе цилиндрдің яғни бүйір жағының жазбасы десе демек біз айтамыз жалпы бүйір жағының жазбасында барлық уақытта яғни оның ұзындығы барлық уақытта мынау шеңбердің ұзындығына тең болады яғни екі пи р ге тең түсінікті ғой шеңбердің ұзындығына тең ал ені барлық уақытта аш биіктікке тең болады түсінікті ғой бүйір жағының жазбасы екі пир көбейтілген аш яғни ол бүйір жағының ауданы онда екі пир аш деген сөз ғой түсінікті ғой иә яғни бүйір бетінің ауданы ә, бұл цилиндрдің екі пир аш ал толық бетінің ауданы десе онда осы бүйір бетінің ауданына табандарының ауданын қосып аласыздар ал табанының ауданы бізде пир квадрат түсінікті ғой иә табаны дөңгелек болғандықтан дөңгелектің ауданы пир квадрат екі дөңгелек болса екі пир квадрат болады яғни бүйір бетінің ауданы бұл бізде жазып қойыңыздар яғни екі пир аш плюс екі пи р квадрат түсінікті ғой иә яғни р дегеніміз бұл жерде табанның ауданы пир квадрат деген сабандар 2 болғандықтан пи квадраттан 2 болады енді бұл бүйір бетінің ауданы жарайды бізге бұл қазір маңызды емес бізге сұрап жатқан нәрсе цилиндрдің жазбасы қабырғасы 2 түбір асты үш пи дейді яғни квадрат деген квадрат яғни бүйір жағының жазбасы берілген уже бізде қабырғасы онда онда биіктігі де екі түбір асты үш дәрежелі пиге тең иә түсінікті ғой биіктігі де және де яғни жаңағы екі пи р де яғни осыған тең болып тұр әне екі пи р де әне радиусын тауып алуға бұл көмектеседі құрметті оқушылар ол тең екі түбір астындағы үш дәрежелі пиге тең болып тұр түсінікті ғой иә өйткені мынау да екі түбір асты үш дәрежелі пи ғой квадрат болғандықтан барлық қабырғалар өзара тең ал олдың ұзындығы бізде жаңа ғана айттық ә, бұл дөңгелектің ұзындығына тең дөңгелектің ұзындығы екі пир енді екі менен екі қысқарады бұл жерден рі табатын болсаңыздар р тең түбір асты үш дәрежелі пи бөлінген пи деген мәнге тең болды енді ә, цилиндрдің көлемін табыңыз деп жатыр цилиндрдің көлемінің формуласын жазып алыңыздар ол тең табанның ауданын биіктікке көбейткенге тең иә ал енді табанның ауданы бізде құрметті оқушылар ә, неге тең табанның ауданы дөңгелек болғандықтан ол пи р квадрат формуласымен анықталады яғни пи көбейтілген әрдің дің формуласы р дің мәні мына көрсетілгендей ә, түбір асты үш дәрежелі пи бөлінген пи дің жалпы квадраты жалпы квадраты. Яни, квадрат яғни мынаның квадраты және мынаның квадраты болады пи менен пи квадрат қысқарады да сонда бізде түбір үш дәрежелі пидің квадраты бөлінген пи деген мән шығады табанның ауданы бұл ал биіктігі белгілі ә, ары қарай тең жұмыс жасаймыз түбір асты үш дәрежелі пидің квадраты ә, бөлінген пи және көбейтілген ә, биіктігі екі көбейтілген түбір үш дәрежелі пиге тең енді осы жерде түбір үш дәрежелі пи квадрат пен түбір үш дәрежелі пи екеуі көбейтіліп түбір үш дәрежелі пидің кубы болады екі көбейтілген түбір үш дәрежелі пидің кубы яғни yani, құрметті оқушылар бұл жерде қарайтын болсаңыздар мынау түбір үш дәрежелі пи мен пидің кубы яғни yani, өзара қысқарады да пидің өзі қалады бөлінген пи қалады яғни yani, бізде екі пи бөлінген пи пи мен пи қысқарып екі қалады демек бұл ә... цилиндрдің көлемі екіге тең болатын мәнге ие болады түсінікті ғой иә келесі есеп цилиндрдің биіктігі табанындағы шеңбердің ұзындығына тең тағы да сондай бір есеп берілген екен цилиндр берілген цилиндр сызбасы біз цилиндр дегеніміз міне яғни жаңағыдай фигура саламыз алдыңғы есепке ұқсас иә оқушылар цилиндрдің биіктігі бізде яғни h деп қояйық иә биіктігі аш яғни центрлерін қосатын кесінді бізде биіктік болып табылады осының биіктігі құрметті оқушылар бізде табандағы шеңбердің ұзындығына тең дейді табандағы шеңбердің ұзындығы бізде шеңбердің ұзындығы л тең екі пи иә құрметті оқушылар ол тең ашқа екен түсінікті ғой цилиндрдің көлемі 432 жүз пи квадрат ал көлемінің формуласы бізде жаңа ғана айттық табанның ауданын көбейтеміз биіктікке солай ғой ол тең 432 пи квадрат табанның диаметрін табыңыз дейді Яғни д ны табамыз болды есептің шарты бойынша барлығын жазып алдық енді арі қарай есепті шығарайық мына жерде біз табанның ауданы бізде квадрат квадратқа тең пир квадрат көбейтілген аш аштың ұзынығы 432 жүз пи квадрат Яғни ол тең ә, көлемі 432 пи квадратқа тең екен Ә, кешіріңіздер ә, так аш тең ә, мына жерде пи р квадрат көбейтілген аш а ә, кешіріңіздер мына жерде дұрыс жазған жоқпын яғни табанның ауданы пир квадрат иә көбейтілген аш аш тың ұзындығы бізде екі пи рге тең екен екі пи р ол тең төрт жүз отыз екі пи квадратқа енді ә қараймыз ә, мына жерде пи квадратқа екі пи рді көбейтсеңіздер екі пи квадрат R куб болады ол тең 432 пи квадрат екі жақтағы пи квадраттар қысқарып бізде екі әр куб тең ке жүз жерден кубты табатын болсаңыздар төрт 432 отыз екіні бөлесіздер ол тең 216-ға. Яғни қандай санның кубы 216-ға тең яғни R тең ол ның кубы 216-ға тең иә R тең ал диаметр радиустан 2 есе үлкен яғни он ге тең болады диаметрі он ге тең бұл цилиндрдің түсінікті ғой оқушылар иә енді келесі есепке қарайық конустың биіктігі он екіге тең дейді ал өсті қимасы периметрі отыз алтыға тең конустың көлемін табыңыз дейді қараңыздар құрметті оқушылар конус деген ол не десем болады конус ол тікбұрышты бір катетмен айналдырғанда пайда болатын фигура конус деп аталады яғни табаны тағы да шеңбер болатын яғни ә, бүйір жақтары жасаушысы деп аталады бізде L, ал оның жаңа өстік қимасы құрметті оқушылар барлық уақытта тең бүйілі бұрыштар болып табылады яғни өстік қимасы ол бізде мынау R болсын мынау R болсын яғни өзтік қима мынау мына жерде мына конустың өзтік қимасы жасаушылары L, л мынау болса R, R болса онда екі R болады ұзындығы түсінікті ғой иә мынаның ұзындығы екі ерге тең өйткені бізде бұл конустың өз қимасының жалпы ә, белу, яғни л л екер. енді осы жерде өс қимасының периметрі отыз алтыға тең дейді демек екі л қосу екі р ғой яғни барлық қабырғалардың қосындысы бізде периметр 1 болып табылады ол тең отыз алтыға демек л қосу р тең отыз алты отыз алты емес кешіріңіздер екіге бөлесіздер барлығын екіге бөлетін болсаңыздар он сегіз енді осы жерден L-ді табатын болсаңыздар құрметті оқушылар l тең он сегіз азайтылған R. иә яғни лдың мәні он сегіз азайтылған а, биіктігі он екіге тең мінекей жазық, биіктігі он екіге тең болды жалпы енді осы жерден L-дің орнына құрметті оқушылар мысалы мынандай тікбұрышты үшбұрыш шығады дің орнына он сегіз азайтылған r ді қояйық он сегіз азайтылған р мынау дің өзі мынау он екіге тең демек бізде қарап тұрғандарыңыздай тікбұрышты үшбұрыш шықты иә тікбұрышты үшбұрыштың жалпы катетінің квадраты гипотенуза кешіріңіздер гипотенузасының квадраты катеттердің квадраттарының қосындысына тең яғни он екінің квадраты қосылған r-дің квадраты ол тең болады он сегіз минус рдің квадратына демек он екінің квадраты жүз қырық төрт қосу р квадрат тең он сегіздің квадраты үш жүз жиырма төрт минус отыз алты қосылған r квадрат мұнда екі жақта R квадрат бар екен екеуі жойылады енді осы жерден 324 жүз жиырма теңдіктің сол жағына өткізсек жүз қырық азайтылған үш жүз жиырма тең минус отыз алты енді мынауымыз жүз қырық төрттен үш жүз жиырма төртті азайтатын болсаңыздар минус жүз сексен тең минус отыз алты енді R табатын болсаңыздар яғни екі жағында минус бірге өтсек екі жағында плюс қылып жіберсек радиусы 5 кетен болды. Енді конустың көлемінің формуласын жазып берейін сіздерге. Конустың көлемінің формуласы пирамиданың формуласын оқсас. 3-тен 1 S табан көбетілген H тұра. Бірақ бізде табаны бізде белгілі P квадрат. Табанына дүнгілік. 3-тен 1 көбетілген P R квадрат. Радиусы бізге тен 5 ке болды. P көбетілген радиус 5 ке болсын да 5 квадрат. Көбетілген H бейтігі 12 кеттен енді он менен үш қысқарады мынау бір мынау төрт болады бестің квадраты жиырма беске тең иә жиырма бесте төрт көбейтсеңіздер жүз яғни yani жүз пи демек бұл конустың көлемі енді шауап, қосылар, е нұсқасы дұрыс жауап жүз пиге тең болады түсінікті ғой оқушылар иә жалпы бүгін тақырыпқа байланыс есептер біраз жеткілікті түсінікті болды ғой деп ойлаймын құрметті оқушылар барлығын есептердің шығарып жазып алыңыздар және үйге берілген тапсырмаларды қосымша орындап жүріңіздер келесі сабақта кездескенше құрметті оқушылар сау саламатта болыңыздар